Барлығыңызға сәлем достар. Бүгін бізде әрине не деп ойлайсыздар? Әрине анпакинг. Сонымен анпакингімізді бастайық. Біздің каналдың атына байланысты, өздеріңіз білесіздер, жалпы темірге байланысты, осы металлокопқа темір іздеу неше түрлі. Және де сол темірге қатысты, основном металлокопқа қатысты болғандықтан мана көрдіңіздер, алдыңғы видеоларда көрдіңіздер, камера, бізде камера дайындап қойған. Енді оған бұйыртса штатив, неше түрлі заттар аламыз. Ал бұл әлмен қарата, бұл бізде көре жатасыздар, іс жүзінде бастайық анпакингімізді. Көріп тұрғандарыңыздай, өте ыңғайлы шағын қорапта келген. Барлығына скотчтың бәрін алып тастайық. Өте ыңғайлы қорапта келген. Сонымен бастап көрейік. Ал міне көріп тұрғаныңыздай, бұл түсінгендеріңіздей, бұл бізде яғни күрек. Осындай темір қазуымызға арналған күрек. Басы өте ұшты екен. Бір жағы пышақ екен. Көріп мына жерде гаечный ключтердің нелері тұр мына жерде. Мына пышақ. Мына байқаңыздар ара екен. Сосын бұның бір жақсы жері бүйтіп өзі складной екен. Міне көріп тұрғаныңыздай қатайып тұра қалды. Қозғалмайды. Қозғалмайтын күрек. Міне анда тағы жиналатын аша. Көріп тұрғаныңыздай. Бұл енді видеода үлкендеу болып көрініп тұр. Себебі мен ондай өте қашық расстояние түсіп жатқан жоқ. Жақын жерден түсіп жатыр. Сол себепті бұлай жалпы бізге енді әрине металлокопқа бұлай тек шағын нелерге болмаса, бұлай енді басқаша күрек алатын болдық. Бірақ сонда да артық етпейді, еш артық етпейді. Қосымша заттарын көрейік. Өз ыңғайлы чехолдар да келіпті. Бұл міне көріп тұрғаныңыздай, міне күректің мына стеклобой. Яғни әйнексінде бұл жаңағыдай қауіпті жағдайда бір жерде алып қойсаңыз, әйнексінде бар сондайға. Сосын міне мұның ішінде өзінің кілті бар мынандай. Сосын бұл да бұл жерде бір ерекшелігі бар өзінің. Бұл точилка ма екен, от жағатын ба екен, тасқа қайрайтын жер деймін. Так. Көріңіздей бір-біріне жалғаймыз. Міне бір жағы стеклобой, бір жағы екінші жағы. Міне көріп тұрғаныңыздай екінші жағы осындай ұзындықта болды. Үйіміз осындай. Мына жағы байқаңдар, мына жағы пышақ болып келеді екен. Міне ұшты. Бір жағы ара. Ал алдымен қарата көрейік екінші жағында қандай заттар келген.
Күрегіміз ұзын екен негізі. Сосын ішінде байқағандарыңыздай мынандай пышақ бар екен, міне. Өзінің кішкентай пышағы, бір жағы мынандай ара сияқты. Оны енді жалғау жағын көрейік. Қайда жалғайтынымызды. Бұл да бұл жерге жалғанатын болыпты. Міне дәл өз көргеніңіздей таптық. Тапқандай болған екенбіз, бірақ бұл жерге келмейді екен өкінішке. Енді былай болады, пайдалана беруге. Осылай. Өте жақсы зат. Барлығы осылай металл копта немесе аңға шыққанда, балыққа барғанда барлығы керек екен. Қыс мезгілі болсын, жаз мезгілі болсын. Барлығыңызға рахмет. Барлығыңызға кеңес берем. Каналға да келіп, лайк басып, қолдап кетіңіздер.